Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Теміртауда жаңа үйлердің ауласы суға толып көлшікке айналуда. Былтырғана қолданысқа берілген нысанның тұрғындары баспаналарына емін еркін кіріп шығудан қалыпты. Қарағанды тұрғындары бүгін өзінің ардауылы танымал мүсінші Анатолий Билыкпен қоштасты. Шаһарымыздың төл құжатына айналған кеншілер даңқы монументінің авторы 86 жасында дүниеден өтті. Қарағанды облысында биіктігі 4 қабатты ғимаратпен теңесетін киіз үй бой көтерді. Теміртауда жаңа үйлердің ауласы суға толып көлшікке айналуда. Былтырғана қолданысқа берілген нысанның тұрғындары баспаналарына емін еркін кіріп шығудан қалыпты. Ең сорақысы, бір айдан бері қай жерден ағып жатқаны белгісіз қара суды сорып ауланы тазартуға коммуналдық мекемелер асықпайды. Сондықтан халық біздің арна арқылы естір құлақтан көмек сұрап отыр. Бұл үйлер мемлекеттік бағдарлама аясында кезектегі жұртқа табысталған. Қоныс тойларын тойлағаны бір жыл өтпей асфальттар тесіліп, жолдары ойдым-ойдым. Ол азай шұңқырларды жасырғандай аулаға бір айдан бері көлшік пайда болыпты. Тұрғындар лас судың қайдан ағып жатқан білмейді ал. Бұны енді бір судың да тоқтауы бар шығар, сұрауы бар шығар. Енді соны басшылар жөндеп берсе, енді жақсы болар еді. Бір маған емес, бүткіл осы халыққа балдар өтіп жатыр. Мына кейде машине алады, кейде алмайды. Мынаны қиялап өтеміз, құлап жығылып. Жаяу жүргінші түгілі көліктерге қиындық туғызған суды соруға тұрғындар өз күштерімен кіріскен. Өйткені мүдделі мекемелердің бірі де құлақ асып жатқан жоқ, дейді халық. По этому проблеме насчет утечки воды по Сергипольске вроде бы вода проработ. Я лично обращался. Көгілдір тоғаннан аққан су лас әрі сасық. Тұрғындар маңайдағы бір құбыр жарылған деп топшылайды, бірақ бір-біріне сілтеген мамандар әлі суды сормақ түгілі тексеріп те келмепті. Арнамыз арқылы естірқұлақтан көмек сұраған халық, егер тездетпесе ағылған су жертөлемізге де кіруі мүмкін деп қорқып отыр. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды тұрғындары бүгін өзінің ардауылы танымал мүсінші Анатолий Билыкпен қоштасты. Шаһарымыздың төл құжатына айналған кеншілер даңқы монументінің авторы 86 жасында дүниеден өтті. Өнер қайраткерінің қолынан шыққан туындылар көпшіліктің көңілінен шығып тарихи ескерткіштерге айналды. Өнерін өмірім деп білген Анатолий Билыкпен қоштасу рәсімінде халық қарасы көп болды. Шебердің жұмысына тәнті болған қала тұрғындарымен қатар марқұмның туған туыстары, достары және бірге еңбек еткен әріптестері жиналды. Сәулетшінің әйелі Людмила Николаевна жарымен бірге өткізген шуақты күндерді сағынышпен еске алды. Біз үшін бұл орны толмас қайғы, оның жоқ екендігіне сенгім келмейді. Себебі ол барлық жерде. Қай жерге барсаң да оның еңбектері алдымнан шығады. Өзінің сәулеткерлік өмірінде 30-ден астам ескерткіштер мен портреттер дайындаған Анатолий Билыктың Қарағанды өңіріндегі ең алғашқы табысты жұмысы Кеңес одағының батыры Нүркен Әбдіровке арналған ескерткіш болды. Академик Евгений Букетовтың театр майталманы Константин Станиславскийдің ескерткіштері бүгінде көпшілік жиналатын көрікті орынға айналды. Прекрасный человек. Өте жарқын адам еді. Оның есімін Қарағандының тарихымен тікелей байланыстырып айтуға болады. Арнайы маман мүсінші ретінде ол Қарағанды үшін жанын берді. Қоштасу рәсіміне қалалық әкімшіліктің қызметкерлері де қатысты. Олар еліміздің сәулет өнеріне көп үлес қосқан Анатолий Билыктың ерен еңбегін атап өтті. Біз бүгін Қарағандының сәулет өнеріне ерекше үлес қосқан азаматты ақтық сапарға шығарып салып жатырмыз. Оның есімі қала тарихында сәулетінде ерекше орын алады. Ең бастысы, ол біздің жадымызда Қарағанды қаласының құрметті азаматы ретінде сақталады. Сәулетшінің артында екі ұлы қалды, екеуі де әкесінің жолын қуған. Бірі мүсінші болса, екіншісі суретші. Нұрлан Қонысбай, Алмас Мұсабеков, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Еліміздің барлық тұрғындары Анатолий Билыктың қазасына көңіл айтуда. Бүгін ел президенті марқұмның туысқандары мен жақындарына телефонограмма жіберіп, қайғыға ортақтасатындығын жеткізді. Сонымен қатар президент әкімшілігі мен мәдениет министрлігі де Анатолий Билыктың жақындарына хат жолдап, жұбату сөз жеткізді. Сандалтқан сапар. Бүгін Қарағанды әуежайынан Түркияға ұшпақ болған халық демалудан қағылды. Фараон компаниясы арқылы билет алған туристердің саны шамамен 120 адам.
Бүгін таңғы 4-те ұшу керек болған ұшақ рейсінің тоқтатылғандығы жөнінде демалушыларға ешкім хабарламапты. Кесірінен діттеген жеріне жете алмаған жұрт әуежайда кешке дейін сандалып жүр. Компанияның өкілдері кеңсесін жауып тіпті телефондарын көтермейді екен. Не үшін рейстің кейінге шегерілгені де белгісіз. Демалыстары басталмай жатып, даудамайдың астында қалған туристер таң сәріден бері нәр татпағандарын айтады. Сағат 3-те билеттерін ауыстыруға уәде берген фирма мамандары да ат ізін суытқан соң еріксіз сөмкелерін сүйретіп, үйлеріне қайтуға мәжбүр болды. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телезелік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жол сақшылары тағы да тексеріске шықты. Бұл жола олардың қорығына жарты сағат ішінде 4-1-дей жүргізуші түсті. Жол жүру ережесін бұзғандар сақтандыру белдігін тақпаған. Тәртіп сақшыларының жүргізіп отырған бірінші тексерістер емес. Алайда жүргізушілер де жол жүру ережесін бұзудан жалықпайды. Сақтық шараларын сақтамаудың нәтижесінде жол көлік оқиғаларының соңы кісі өліміне әкеп соқтырады. Полиция қызметкерлері кей жүргізушілер алдыңғы орындарға балаларды отырғызып қоятындығын айтады. Аталмыш рейд жұмысы жүргізушілердің сақтық белдігі қаншалықты тағып жүретіндерін тексеруге арналған. Біз оларды арнай камералық құралдар арқылы анықтаймыз және 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлетеміз. Ағылып жатқан көліктердің арасында ереже бұзушыны құрықтау сақшылардың негізгі жұмысы. Әсіресе қаламыздағы ең үлкен көшелердің бірі Бұқар жыраудың бойында жол жүру ережесін бұзу, тәртіп сақтамау жиі орын алып тұратын жайтқа айналған. Көлікте сақтандыру белдігін тақпаған жүргізушіні айыппұлдар қатары тосып тұр. Мына көріністегі жүргізуші сақтық белдігін тек ала таяқты көргеннен кейін ғана таққаны білініп тұр. Енді ол 7 күн аралығында 2,5 айлық есептік көрсеткіш негізінде айыппұл төлейді. Егер де ол 7 күннен асып кетсе, онда айыппұл көлемі 2 есеге артады. Алдағы уақытта ережені 2-3 мәрте қатарынан бұзғандар жол жүру ережесін қайта жаттап, арнайы емтихан тапсыратын болады. Сондай-ақ бір жылға жүргізушілік куәлігінен де айырылады. Ереже сақтамағанның нәтижесінде жыл басынан бері 62 адам қайтыс болып, 422 адам түрлі жарақат алған. Меруерт Балкева, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. АК 159-1 түзеу мекемесі жазасын өтеушілерге арнап ашық есік күнін өткізді. Шара аясында темір торда отырғандар туған туысқандармен жүздесіп концертті бағдарлама ұйымдастырылды. Келген қонақтар түрмеде жатқандардың жағдайымен танысып мекеме басшыларымен кездесті. Адасқанның айып жоқ қайтып үйірін тапқан соң дегендей, ел аузында 16-ші түрме аталатын түзеу мекемесінің шаруашылық бөлімінде жеңіл жазаға кесілгендер еңбек етеді. Бостандықта жүргенде аяғын шалыс басқан жанның бірі Жандос Шекеровтің анасы да ашық есік күніне арнайы келген. Баласының қалыпты деңгейін көрген Шекер Жүнісованың көңілі жайлана түскен. Кімнің басына спектр жағдай енді? Қиындықты мен ойлаймын, ер азамат көру керек, сол қиындықты көріп барып, ол үлкен келешек, үлкен азамат болады деп есептеймін. Қателіктерін жөндейді, балалар келешекте мұндай шалыс қадам баспайды, келешекте барлығы да жақсы жолмен жүріп, үлкен азаматтар болып шығады деген үлкен сенімім мол. Біз өзіміз балаларға келіп тұрамыз, передачасын беріп тұрамыз, барлық жағдай жасалған негізі. Туған туысқанымызбен қауышып жатқанымыз бізге жасалған жақсы мүмкіндік. Олардың да біздің жағдайымызды көріп, көңілдері орнына түсті. Бүгінде мен ісіме байланысты жеңілдік жағы қайта қарастырылуда. АК 159-1 түзеу мекемесінің шаруашылық бөлімінде 52 адам жазасын өтеп, әртүрлі жұмыстар істейді. Олардың барлық уақыты белгілі бір тәртіпке бағынған. Демалыс мезгілінде теледидар көріп, шахмат немесе музыкалық аспаптарды ойнайды. Ал дәрігерлер үнемі денсаулықтарын тексеріп отырады. Біздің шаруашылық қызметіндегі жасаққа біз қабылдайтынымыз бұл жеңіл түрдегі қылмыс жасаған азаматтар 5 жылға дейін. Осындай шаралар ашық есік күнін біз жыл сайын өткізіп тұрамыз жазғы уақыттарда. Осы биыл өткізіп отырғанымыз Астана күнін тойлау қарсаңында соған орай ұйымдастырған болатынбыз. Түрмеде 230-дай полиция маманы қызмет істейді. Біздің міндет бас бостандығынан айырылғандарды тәрбиелеп, дұрыс жолға салу дейді түзеу мекемесінің басшылары. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарағанды облысында биіктігі 4 қабатты ғимаратпен теңесетін киіз үй бой көтерді. Баспананың қожайыны алып қазақ үй тұрғызу ойын Қытай мемлекетінде жүзеге асырмақ болғандығында айтады. Дегенмен тау бөктерінде орналасуда мақсат тұтқан кәсіпкердің таңдауы қарқаралыға түсіпті. Әзірге Гиннестің рекордтар кітабына енбесе де бұл еліміздегі ең үлкен киіз үй саналады. Мына киіз үй Қытай шеберлерінің қолымен жасалған, кереге оқ, шаңырақ кәдімгі темірден құйылған. Оңай жиналып, жылдам құрылады. Кәсіпкер алып киіз үйді алғаш рет көршілес елден көргенін айтады. Қазақ үйдің құрылысына қызыққандығы сонша несие алып, үй бөлшектеріне тапсырыс беріпті. Мынандай қарқаралының табиғатында, тамаша табиғатта мынандай бір жақсы бір жаңалықтар жаратпыз қой енді. Білмеймін мен. Сол үшін Қазақстанда бірінші рет қой бұндай жоқ. Мен ойлаймын, Қазақстан Республикасы бойынша осындай үлкен киіз үй қойып атқан мен емес кішім жоқ деп ойлаймын. Бүгінде Қарқаралы баурайында тігілген ғимарат қонақ қабылдауға дайын. Ұлттық дәстүрді жаңғыртуға кіріскен кәсіпкер алдағы уақытта аймақта этнотуризмді дамытуға үлесімді қосамын деп отыр. Енді ары қарай менің қиыншылығым өте көп. Бұл әлі жұмыс жүргенше енді көш жүре дүзеледі дейді, енді жүргіземіз, басын-бастан шегінерге жол жоқ, әкеп қойып тастадық бәрін. Олады енді ары қарай тағы да келешекте. Ары қарай гостиница болады, мынадан осыдан анау жерге дейін 8 киіз үй қоямыз. 8 киіз үйдің ішінде ары жағы гостиница болады, келіп демалып жататындар. Семьясымен келіп жатады, сондайларға арендаға береміз. Алып күйгізі Қазақ хандығының 550 жылдығына тұспа-тұс жасалған үлкен жаңалық болды. Енді аз уақыттан кейін қала қонақтары қазақы үйден қымыз ішіп шеберлердің жұмысын бағалай алатын болады. Айман Сағатай, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әлемге қазақстандық көмірді кеңінен танытқан Шұбаркөл разрезі 30 жылдық мерейтойын атап өтті. Айтулы күнді кәсіпорын ұжымы жаңа рекордпен қарсы алды. Өткен жылы кеніште 9 миллионнан астам көмір өндіріліп, жөнелтілген көрінеді. Салтанатты басқосу барысында Шұбаркөл көмір акционерлік қоғамының бірнеше қызметкерлері құрмет грамоталарымен марапатталып, өндіріс озаттарына басшылық автокөлік кілтін табыстады. Мерейтой жиынына кәсіпорын басшылығы әртүрлі сала жұмысшылары келген. Соңғы 15 жыл ішінде өндіріс ошағы тұрақты түрде еуразиялық топ құрамында жұмыс істеп келеді. Сапалы һәм экологиялық таза өніммен отандық және Еуропа нарығын еңсерген Шұбаркөл көмір акционерлік қоғамы 2,5 мыңнан астам тұрғынды жұмыспен қамтып отыр. Сондай ақ кезекшілік әдіспен жүзеге асырылатын кеніште Ақмола, Қарағанды, Павлодар, Жамбыл, Қызылорда облыстарының 90-ға жуық елді мекендердің тұрғындары жұмыс істейді. Мерейтойға арнайы шақырылған аймақ басшысы кеншілердің табысы жоғары бағалап, үздік көрсеткішке қол жеткізуді тіледі. Көмір өндіру бұл нағыз ерлердің ісі екендігін ерекше айтқымыз келеді. Сондықтан баршаңызға табыс, отбасыларыңызға амандық тілейміз. Шұбаркөл көмірі Қазақстанда ғана емес, басқа елдерде де танымал. Ең алғаш рет 1985 жылы аталмыш разрез игеріле бастағаннан бері осы уақытқа дейін 124 миллион тоннадан астам көмір өндірілген. 2014 жылдың қорытындысы бойынша 9 миллион тонна қара отын қазылып тұтынушыларға жөнелтілген. Кеншілер алдағы уақытта бұл көрсеткішті арттыруды көздеп отыр. Мерейтой жылындағы алдағы жоспарымыз ол өндіріс көлемін жыл сайын ұлғайту, жаңа технологияларды меңгеріп, 20 миллион тонналық көрсеткішке шығу. Бүгінгі таңда Шұбаркөл акционерлік қоғамы сенімді де жоғары сапалы көмір жеткізуші, жауапты жұмыс беруші және әлеуметтік бағдарланған кәсіпорын болып табылады. Жылдан жылға оның тарихы тереңдеп, жаңа нысандар бой көтеріп, тың технологиялар енгізілуде. Өндіріс мазмұнын әртараптандыру және жаңғырту бағыттарын инвестициялау көлемі де жыл сайын арта түсуде. Нәтижесінде қосымша жұмыс орындары ашылып, кәсіпорынның әлеуметтік әріптестік бағытындағы жобалары серпінді түрде жүзеге асырылып келеді. Өткен жылы құрылыс аяқталған Шұбаркөл арқалық темір жол магистралы кеніштің екінші тынысына серпін берді. Қазір Шұбаркөл кеніші дамудың даңғыл жолына түскен. Біздің ортамызда отырған адамдар, қызметкерлер Шұбаркөл кенішіне қатысы бар адамдардың барлығында есімдерін мен мақтанышпен айталамын. Ал кәсіпорын әлемдік стандарттарға сай деуге болады. Жиын барысында мекеменің 18 қызметкері еңбек ардагері медалімен және құрмет грамоталарымен марапатталды. 7 өндіріс озатына директорлар кеңесінің төрағасы Александр Машкевич Nissan Almera автокөліктерінің кілтін табыстады. Чтобы эта машина ездила без аварий, счастливо, успешно,
и с такой же скоростью, как развивается Шоваркор КМР. Ирина Полкиева, Олжас Габбасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шапағат тұрғын үй кешенінен 105 бесобалықтарға жаңа пәтерлер берілді. Бұл туралы қала әкімінің орынбасары Тайхан Қалмахановтың жазбаша берген мәлімдемесінде белгілі болды. Қазір билік өкілдері қалған 133 адамды қоныстандыру мәселесін қарастырып жатыр, ал пәтерлерге қол жеткізгендер 5-ші, 6-шы, 7-ші блок секцияларда тұратын болады. Қалған 133 отбасы 8-ші, 9-шы, 10-шы және 11-ші блок секциялардың құрылысы аяқталғаннан кейін қоныстандырылмақ. Айта кету керек, 2013 жылы аталмыш объект 1 миллиард 526 миллион 480 мың теңгеге үкіметтік қордан қаржыландырылған болатын. Барлық қаржы толықтай игерілді, дейді қала әкімінің орынбасары Тайхан Қалмаханов ресми мәлімдемесінде. Алайда билік өкілдері қазір үлескерлердің және қаржының жоқтығынан аталмыш тұрғын үй құрылысының блок секциялары жұмысын аяқтау үшін қаржыландыру көзін іздеп отыр. Дәл қазіргі уақытта 5-ші, 6-шы, 7-ші блок секцияларында мемлекеттік қабылдау комиссиясының актілерге қол қою уақыты аяқталуға жақын. Еліміздің ірі кабельдік телевидение операторы Алма ТВ өз тұтынушыларының арасында ұтыс ойынын өткізді. Ұйымдастырушылар бас жүлдеге Астана мен Алматы қалаларындағы екі пәтер тікті. Қазақстандағы 19 қала абоненттерінің басын қосқан шарада 2000-ға жуық адам бағалы сыйлықтарға ие болды. Алма ТВ сыйлары тігілген ойынға кез келген адамның қатысуына мүмкіндігі болды. Бұл үшін Қазақстан нарығында 20 жылдан бері жұмыс істеп келген компанияның қызметін тұрақты пайдаланып, ақысын уақытылы төлеу керек болды. Енді бүгін бағалы сыйлықтар өз иелерін тапты. Оның ішінде Алма ТВ-дің 10 жылдық абоненті Қарлығаш Нұрсаталова да бар. Қалай Алма ТВ қосу керек болды, содан бастап қосып, біз жылына төліп тастаймыз өзіміз. Сондықтан болар, бізді осындай неге сәттілікке болғаны біз үшін үлкен бақыт, біз үшін рахмет. Ораза айында осындай жақсылыққа кенеліп атымызға да қуаныштымыз. Рахмет сіздерге. Ал компания өкілдері Алма ТВ қызметін тұтынатындар санының көбейгенін айтады. Үйткен абоненттерге қолайлы мүмкіндіктер қарастырылады, дейді. Мәселен, ағымдағы жылдың басынан бері түрлі саладағы тағы 11 арна іске қосылыпты. Алма ТВ қызметін пайдаланған адамдарға тағы 11 жоғарғы сападағы арналарды қосып береміз. Айта кетерлігі, Қарағандыдағы тұтынушыларымыздың саны күннен күнге көбеюде. Астана күніне орайластырылған ұтыс ойыны жылдың соңына дейін жүргізілмек. Басты жүлдеге ұйымдастырушылар Алматы мен Астана қалаларындағы су жаңа пәтерлерді тігуде. Ал әзірге Шымкент пен Алматы тұтынушыларына жақында темір тұлпар кілттері табысталыпты. Мейрамгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тілшілеріміздің бүгінгі күнге дайындаған жаңалықтары осымен тәмам. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.